Қазақстанға феминизм қажет пе? Қажет болса не үшін керек? Бұған қатысты бірнеше аргумент бар. Біз мұны жік-жігімен талдап көрейік. Қазақстанға феминизмнің неге қажет екенін келесідей дискриминация түрлерінен байқауға болады. Гендерлік стереотип, тұрмыстық зорлық-зомбылық, сексуал харасмент және әйелдердің ақсыз еңбегі мен эксплуатациясы. Гендерлік стереотиптер әйелдер мен ерлердің ерекшеліктері мен сипаттамаларына, сондай-ақ олар атқаратын немесе атқаруға тиіс рөлдерге қатысты жалпы сенім не алдын ала пікір қалыптастыру. Гендерлік стереотиптер әйелдер қамқор немесе әйел нәзік жанды деген сияқты болуы мүмкін. Мұндай стереотиптер әлеуметтің барлық саласына еніп, үйдегі еңбекті әділетсіз бөлуге, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың көбеюіне, құқық қорғау органдары мен соттың жұмысына және тағы басқаларына әсер етеді. Дүниежүзілік экономикалық форумның гендерлік алшақтық рейтингінде Қазақстанның позициясы жыл сайын нашарлап келеді. 2021 жылы еліміз 80 орынға тоқтап, бір жыл ішінде позициямыз 8 рет төмендеген. Тұрмыстық зорлық-зомбылық. 2020 жылы Қазақстанда әйелдерге қатысты 63.447 тұрмыстық зорлық-зомбылық тіркелген. Бұл тіркелгені ғана. Ал Біріккен ұлттар ұйымының хабарлауынша, жыл сайын елімізде 400-ге жуық әйел жақынының қолынан қаза табады. Яғни бүгін бір әйел күйеуінің қолынан қаза тапқан болуы мүмкін. Осындай статистикалық деректерге қарап, феминизм қажет емес деудің өзі әбестік болып көрінбей ме? Оның үстіне қоғамда зорлыққа ұшыраған әйелдердің өзін кінәлау, яғни victim blaming кең тарағанын ұмытпау керек. Бұл да гендерлік стереотиптердің салдары. Сексуал харасмент. Stop Street Harassment'тің статистикасына сай 81% әйел мен 43% еркек өмірінде жыныстық бопсалаудың кем дегенде бір түріне не жыныстық шабуылға ұшырағанын хабарлаған. Сексуал сипаттағы харасмент Қазақстанда да көп тараған. Бұған дейін харасментке ұшыраған әйелдер туралы медиада бірнеше рет жазылды. Әйелдер көшеде, үйде, жұмыста не әлеуметтік желіде харасменттің түрлі формасына тап келеді. Бұл оның психологиясына, экономикалық жағдайына зиянын тигізеді. Еркін жүріп тұруына кедергі келтіреді. Ал бұл заң тұрғысынан реттелмеген, яғни ешкім қорғалмаған. Ендеше әйелдердің ақсыз еңбегіне назар аударайық. Медианет жүргізген қазақстандықтардың әйелдердің ақсыз еңбегіне қатысты ойлары сауалнамасының деректеріне сай, қазақстандық әйелдердің 44% күн сайын ақсыз жұмысқа 6 сағаттан астам уақытын жұмсайды. Сауалнама аясында респонденттердің өз отбасындағы әйелдердің міндеттерін атау сұралған. Отбасылардың 93%-інде тамақ дайындау және тамақтандырумен әйелдер айналысатыны белгілі болған. Сондай-ақ, әйелдердің 91%-і үй жинауға, кір жууға жауап береді. Ал балалар мен отбасы мүшелерін күтуге 88% жауапты. Әйелдердің еңбек нарығында өз әлеуетін толық іске асыру үшін мүмкіндіктердің болуы елеулі макроэкономикалық пайда әкелетіні туралы көптеген дәлел бар. Ал ақсыз еңбек керісінше экономикаға айтарлықтай зиянын тигізеді. Қазақстанда әйелдер ерлерге қарағанда 31% аз еңбекақы алады. Әлбетте, феминизм қажет екенін дәлелдейтін себептер болған емес. Мәселе мұнан да терең, әрі жүйелі түрде шешілуге тиіс. Бірақ кейбіреулерден біздің өз феминизміміз бар дегенді естігенде осы статистиканы көрсетсеңіз болады. Сіз әлі де Қазақстанға феминизм қажет емес деп ойлайсыз ба?